Сіздерді арнамызда көргенімізге өте қуаныштымыз. Бүгін біз орны ерекше тақырыптардың бірі мультицистрондық векторлар және олардың қазіргі синтетикалық биология мен гендік инженериядағы маңыздылығы туралы сөйлесетін боламыз. Мультицистрондық векторлардың не екенін және осы әдіс қалайша жаңа заманда күрделі мәселелердің шешімі екендігін түсіндіруден бастайық. Тақырыпқа үңілмей тұрып, мультицистрондық векторлардың не екенін және олардың гендік инженерияда қолданылатын басқа да векторлардан қандай ерекшеліктері бар екенін талқылайық. Күні кеше гендік терапия түрлі ауруларды емдеудің өте қолайлы және сенімді әдісіне айналды. Дегенмен, емдік әсерге қол жеткізу үшін көбінесе бір уақытта бірнеше гендердің экспрессиясын модуляциялауы талап етіледі. Осы мақсатта ғалымдар әртүрлі молекулалық стратегияларды қолданады. Соның ішінде бірнеше промоторларды қолдану, гендердің бірігуі және гендердің бөліну факторлары бүгінгі таңда кеңінен таралған. Мысалы, әртүрлі промоторларды бір плазмидаға енгізу әдісін гендердің бір сәтте, алайда ретті емес экспрессия жүру қажеттілігі болған жағдайларда қолдану ыңғайлы. Әрбір генге өзінің арнайы промоторы бар плазмидалар гендердің экспрессиясын зерттеуге қолданылады. Алайда, бір плазмидаға бір уақытта бірнеше промоторларды орнату транскрипциялық интерференцияға әкеліп соғуы мүмкін. Транскрипциялық интерференция немесе транскрипциялық кедергі бұл бір геннің экспрессиясы айналасындағы басқа гендердің транскрипциясына әсер ететін немесе басатын құбылыс. Қазіргі уақытта құрамында екі немесе одан да көп гендері бар векторларды жобалау үшін қолданылатын әдістердің ішіндегі ең перспективалы және кеңінен қолданылатын әдістер айрыс және өзін-өзі ыдырататын пептид 2А әдістері болып табылады. Себебі бұл әдістер басқа әдістерге тән көптеген кемшіліктерді болдырмауға мүмкіндік береді. Айрыс немесе 2А пептидтерінің нуклеотидтер тізбегін кодтайтын векторлар мультицистрондық векторлар деп аталады. Олардың басқа векторлардан айырмашылығы, олар бір уақытта бір РНК мен екі немесе одан да көп жеке ақуыздарды экспрессиялайды. Мультицистрондық векторлардың басқа векторлардан айырмашылығын білдік, ал ендеше олардың артықшылықтары мен мүмкіндіктерін қарастырайық. Мультицистрондық векторларды қолдануының екі негізгі артықшылығы бар. Біріншіден, осы әдіс ғалымға қажет генді экспрессиялайтын жасушаны анықтауға көмектеседі. Мысалыға, инсулин немесе басқа да генді арнайы зертханалық әдістермен тікелей анықтаудың орнына ғалымдар флуоресцентті ген немесе антибиотикке төзімділік гені сияқты репортер генімен бірге экспрессиялауды көздейді. Мұндай репортер гендер көзге көрінетін өзгеріс алып келеді. Соның арқасында ғалымдар өздеріне керекті ген бөлініп жатыр ма, соған баға береді. Маңыздысы, мультицистронды плазмидалар репортер, маркер және қажетті ген бір транскриптен алынады. Сол себепті бір уақытта жасушадан экспрессияланады. Екіншіден, мультицистрондық векторлар бір жасушада бірнеше гендердің экспрессиясы қажет болған жағдайда пайдалы. Бұл біріктірілген генді немесе гендік жасушалық терапияны жеткізу үшін сондай-ақ әртүрлі зерттеулерде пайдалы болуы мүмкін. Мысалы, бірнеше терапевтік агенттердің экспрессиялары ауруларды емдеудің тиімділігін арттыруы мүмкін. Рибосоманың ішкі ену орны айрысты зерттеуге көшейік. Бұл элемент АРНК-ның ішкі аймағынан трансляцияны бастауға мүмкіндік беретін мультицистрондық векторларда маңызды рөл атқарады. Диаграммада көрініп тұрғандай, айрыс элементі бір АРНК-дан екі ақуыздың бірге экспрессиялануына мүмкіндік беретін қосымша рибосомаларды жинақтау орны ретінде әрекет етеді. Айрыс бастапқыда полиовирустың РНК-сында табылды. Содан бері АРНК-ның 5 штрих ұшына тәуелсіз трансляцияны бастауға қабілетті көптеген айрыс тізбегі табылды. Айрыс элементтері пицистрондық векторларда жиі кездеседі, бірақ олардың кейбір кемшіліктері де бар. Бұл элементтер айтарлықтай үлкен және орау мүмкіндігі шектеулі, вирусты тасымалдау векторларында ауқымды орында алады. Сонымен қатар, айрыс элементтерін пайдалана отырып, бір уақытта екіден көп гендердің экспрессиясы болмай қалуы мүмкін. Енді 2А пептидтерін қарастырайық. 2А пептидтері пикорновирустарда табылған, 20-ға жуық элементтен тұратын қысқа амин қышқылдарының тізбегі. Бұл пептидтердің бір РНК молекуласынан бірнеше гендердің синтезін қамтамасыз ететін бірегей қабілеті бар. Олар көбінесе гендік инженерияда бірнеше гендердің жасушаларда бір уақытта экспрессиялануына мүмкіндік беретін мультицистрондық векторларды жасау үшін қолданылады.
өздігінен үзілетін термині осы пептидтерді сипаттау үшін қолданылады. Өйткені олар ақау синтезіне жауап беретін жасушалық механизм рибосоманы 2А элементтің соңында пептидтік байланыстың түзілуін өткізіп жібереді деп есептеледі. Бұл келесі пептидтен 2А тізбегінің бөлінуіне әкеледі. Бөліну немесе айырылу 2А тізбегінің соңында орналасқан глицин мен пролин арасында жүреді. Осы бөліну нәтижесінде бірінші ген өзінің соңында бірнеше қосымша амин қышқылдарын алады, ал екінші ген пролиннен басталады. Ғалымдар зерттеуде жиі қолданылатын 4 жалпы 2А пептидтерін анықтады. Олар Т2А, П2А, Е2А және F2А деп аталады. Әрбір пептидтің өзінің жеке амин қышқылдарының тізбегі бар. 2А бөлінуі адамдардағы және басқа күрделі ағзалардағы сияқты ядросы бар эукариоттық жасушалардағы амебап процесс екенін атап өткен жөн. Кейбір ғалымдар белгілі бір 2А пептидтермен 100% дерлік бөлу тиімділігі туралы хабарлайды, бірақ қай пептид ең жақсы сәйкес келетіні туралы ортақ пікір әлі жоқ. Белгілі бір 2А пептидін таңдау көбінесе пайдаланатын жасуша түрі немесе эксперименттік жағдайлар сияқты факторларға байланысты. Қорытындылай келе, мультицистрондық векторлар ғалымдарға гендермен басқаруға және олардың экспрессиясын реттеуге мүмкіндік беретін құралдар болып табылады. Олар көптеген зерттеулерде шешуші роль атқарады және биология мен медицина саласында жаңа әдістер мен технологияларды жасауға мүмкіндік береді. Айта кететін жайт, мультицистрондық векторлардың дамуы және жетілуі күннен күнге жалғасуда. Ғалымдар бұл векторларды дәлірек және сенімді құралдарға айналдыру үшін олардың тиімділігі мен қауіпсіздігін арттыру мақсатында үнемі жұмыс істейді. Бұл болашақта мультицистрондық векторларды зерттеулер мен терапевтік қолдамалардың кең ауқымында пайдалануға мүмкіндік береді. Міне, құрметті көрермендер, бейне сабақта өз аяғына жетті. Бізге қосылғандарыңыз үшін үлкен рахмет.